Көктемнің алғашқы аптасы адуында ауарайымен есте қалмақ. Синоптиктер дауыл болатын ескертіп отыр. Атап айтсақ, еліміздің солтүстігі мен орталығында желдің екпіні 15-20 метрге дейін жетеді. Соның кесірінен күндіз еріген қар мен мұз кешке көктайғақ қайналады. Батыс Қазақстан, Ақтөбе облысында да жел күшейеді. Атырау, Қызылорда өңірінде де бұрқасындатып тұман түседі. Ал Шығыс Қазақстан, Абай облыстарында жауын шашының соңы қарға ұласады. Еліміздің оңтүстігі Түркістан облысының таулы аймақтарында және Шымкент қаласында найзағай ойнап дауыл соғады дейді Қазгидромет өкілдері. Бүгін еліміздің бірнеше аймағында ауарай тосын мінез танытты. Толасы жауған қалың қар мен бұрқасын желдің кесірінен Қарағанды, солтүстік Қазақстан облыстарында көлік қозғалысы тоқтатылды. Ақтөбеде 100-ден астам жан қар құрсауында қалып қойды. Төтенше жағдайдан зардап шеккендер жайлы келесі бейнематериалда. Самара-Шымкент бағытында жолға шыққан автобус Ақтөбенің тұсына келгенде қар құрсауында қалды. Ішінде 100-ден астам Өзбекстан азаматы бар. Жедел қимылдаған құтқару тобы көлікті қардан аршып, жолаушыларды жақын маңдағы мешітке жеткізді. Қолайсыз ауа-райына байланысты олар осында түнеуге мәжбүр болды. Мұғалжар ауданда аяғы ауыр келіншекке шұғыл түрде дәрігердің көмегі қажет болды. Абырой болғанда біздің департамент қызметкерлерінің көмегімен оны дер кезінде ауруханаға жеткіздік. Ақтөбеде шойын жолдан да қау шықты. Шалқар станциясының маңында тепловоздар соқтығысып, екі вагон рельстен шығып кетті. Жолаушылар дін аман. Жөндеу жұмыстары біткенше жолда қалған 200-дей адамға ыстық тамақ берілді. Спасибо огромное. Столько было и утром разносили, и даже питание было прекрасное. Өкінішке орай жолаушылардың арасында үйлеріне жетіп үлгермей қалғаны да бар. Шалқар Бозой тас жолында 15 жасар жасөспірім тізгіндеген көлік мұзға тайып аударылды. Машинадағы бір қыз қайтыс болды, екіншісі ауыр халде ауруханаға жеткізілді. Ал көліктегі жасөспірім екі ұлдың дене жарақаты жеңіл болғандықтан үйлеріне қайтарылды. Полицейлер кәмелетке толмаған олардың көлікті үйден рұқсатсыз айдап шыққанын анықтап отыр. Жауапқа жасөспірімдер тартыла ма, әлде ата-анасы ма, әзірге белгісіз. Со слов отца их не было дома. Әкесінің айтуынша үйде ешкім болмаған, бірақ біз мұны әлі тексеретін боламыз. Жол көлік оқиғасы бойынша іс қозғалды. Экспертиза көліктің қандай жылдамдықпен қозғалғанын анықтайтын болады. Жыл басынан бері облыс жолдарында 60-қа жуық жол апаты тіркеліпті. Оның 14-і кәмелетке толмаған балалардың қатысуымен болған. Шынар Асанқызы, Лиля Уесова, Жомарт Құдайбергенов, Жібек жолы, Ақтөбе облысынан.